Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бүгін мен, Азамат. Сіздермен бүгін біз, короче, бүгін біз, короче, тек қана қызыл түспен топыр алатын боламыз. Ал енді сіздер видео басталмастан бұрын лайк басып, подписка жасап кетіңіздер. Онда біз видеоға кеттік. Видео, онда біз кеттік, складқа кірейік. Сразу складқа кіреміз. Скорость ауыстырып жіберейік. Тез, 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 тез. Ой, осыны аламыз, ашылғанша күте тұрамыз. Мынаны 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 аламыз. Достар, мына не үшін алып жатсың, бұл ақ қой десеңіздер, ақ емес. Мынаны қарасаңыздар, шет жағын қарасаңыздар, ақ. Сондықтан ала беремін. Сразу коллекцияға кетсек, коллекцияда бізде мынау бар ба? Қызылдардың бәрі ашылмай қалған ма, не болып кеткен? Мына қызылды алайық, зомби. Мында қызыл бар ма? Мынау қызыл сияқты, достар. Мынау болады, иә. Қызылдардан мынаны алайық, достар. Мына Орионды алайық. Мына Орион кішкене жақсырақ көрінетін сияқты. Мынау қызыл, қызыл бар ғой, мына ар жақтан шығады ғой. Мынау қызыл емес, міне, қызыл. Міне, тоже қызыл, көрдіңіздер ме? Скин бар ғой қызыл. Мына көк скинге керек екен, көк скин тоже. Мына қызылды киіп аламыз профильді. Мына қызыл, мына өзі қызыл болып тұр ғой шет жақтары. Ал онда сразу жүгіріп барайық та, ол сразу киімді, сразу қызылдардан кетейік. О, мына ақа, ой, ақа деппін ғой, ака. Мынау зомби кезінде келген. Е, тез, тез, тез. О, мынаны кесейік, мынада бар екен. О, мынау өрт екен, тұра берсін. Анау дұрыс емес, мынаны кие салайық. Нормально ғой, достар, осы болады ғой. Мынау розовый, қызыл болып бола берсін да, достар. Үй, мынаны ауыстыруды ұмытып кетіп жатырмын, кешіріңіздер, достар, кешіріңіздер. Мынау өзі қызыл ғой, достар, иә. Мынау көк екен, достар, алмақ, алмақ деп алмайық. Ястребке қызыл, тез, тез, тез болу керек, болу керек, болу керек, болу керек. Жоқ, қызыл жоқ, болу керек. Тез, тез, тез болу керек, тез, тез, тез. Мына қызыл түсті жоқ деген қалай, достар? Мынау точно қызыл екен. Мына шет жақтарын қарасаңыздар, ашық қызыл бар, сонда нормально. Бүйтеміз че то, достар, достар, тез, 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 тез. Үй, қашы. Мына жақта өзі скин. Мына мен негізі бәрібір де ойнамаймын. Мынау башыға қызыл бола береді, достар. Мынаны бүйтеміз, бүйтеміз, бүйтеміз. Тез, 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 тез. Мында қызыл бар ма? Мынау қызыл ғой, достар. Тез, тез, тез. Мынау қызыл, дұрыс, дұрыс, дұрыс. Мынау жесткий қызыл, мынау қыста берген. Мынау жасыл. Кет, тез, тез. Мен асығып тұрмын, достар, асығып тұрмын. Кулак өз қызыл. Мына нені алсақ? Мына жақта мынаны или мынау, осыны алсақ, онда сразу неге кеттік? Ал қып қызыл болып тұр ма? Нормально, иә. Питомец, питомец, достар. Мына түрдің мойын жақтарын қарасаңыздар, мынау кішкене қызылы бар мына мойын жақтарында. Сол үшін осыны аламыз, ақ түсті. Мен сияқты жестко ат қойып алмаңыздар. Сразу міне, рейтингті бастадым, достар, кеттік. Тез, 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 өше тұрайын. Әне міне дегенше, біз сразу кірдік. Ал сіздер ойлайсыздар, мынау королевский бастап кеттім деп. Міне, достар, КБ рейтинг, КБ рейтинг айттым ба? КБ рейтинг. Мен ондай өтірікші емеспін ғой, еще бот емеспін. Звук қоя қатты, 80-ге көтермей. Ой, естісіз. Ой, жарайды. Ой, жарайды. Звуктасы азайса, ол азаяды ғой. Сразу біз Досик шаһарына кеттік. Ал Досик шаһарына түсейік. Клок эпох дәуірге сәлем беріп кетейік. Болды, ары қарай кеттік. Тез, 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 тез. Тез түсейік. Немене болып кетті? Достар, көрдіңіздер ғой, бүткіл жер қып-қызыл. Мен онда әділетсіз емеспін ғой. Әділет бар жерде тірлік бар деп кетсе. Ой, ой, есем, ой, есем, кеттік, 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 тез, тез, тез. Достар, сол баяғы әлі не салмадыңыздар ғой. Ой, әлі не айтпадыңыздар ғой. Мен сіздерді не деп айтайын? Или мен сіздерден сұраған жоқпын ба? Жарайды. Короче, достар, мен сіздерді не деп атайын, достар дей берейін ба, или... Короче, комментке жазып кетіңіздер. Алдымызда бір ботақай, ай, ай, әрең басына бергенсің ғой. Достар, ана ұйықтап жатқанда басына беріп тастағансың ғой. Газ, газ, газ. Короче, онда біз... Тут, арта не шығып жатыр. Үй. Ана артта шықты онда қазір. Е, ана екеуі дос па не? Мен қып-қызыл фухет беріп тастайсың ғой. Рашқа кіресің, басына қадайсың. Рашқа кіресің, сразу мынаның басына. Ух, денесіне жайым, короче. Тез, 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 тез болып. Аптека жоқ па жейтін? Аптека жеп алайық, короче. Тез, тез. Что-то жоқ қой. Артта адам бар екен. Ой, е-мое. Ой, надо. Ладно, зажимать етіп тастағансың ғой. Ал онда біз кеттік. Алдымызда что-то адам кездестірмей жатыр ма? Әлі 6 адамнан кейін адам кездестірмедік қой. Кес, кес, кес. Тез не қылып отыр қояйық тез. Аналар қайда кетті? Анау қайда кетіп қалды? Жоқ болып кетті. Ойбай, достар, не болып кетті? Ойбай, достар, деденім жажмын. Тап тастады ғой. Что-то анау басына бере алмай қалдық қой, достар. Анау адам кетіп қалды ма екен? Денемді сындырып тастады ғой, қайда анау? Фу, мынау бір есік ашылмай кетті ғой. Өзінде бір болды, мынандай бар екен ғой, бір тау. Короче, что-то достар менде пинг ұстап отыр, пинг аут етіп отыр. Енді кішкене адамдар. Что-то адамдар жоқ қой, ё-моё. Артта екен. Ё-моё!